Референдум «Жарқын болашақ» конституциялық реформалар жөніндегі ақпараттық түсіндіру тобы Абай орталығында студенттермен кездесті. Отырыс барысында конституцияға енгізілетін өзгерістер елдегі саяси реформалар аясында жүзеге асатын айтылды. Сондай-ақ референдум жаңа Қазақстанды құрудың негізі әрі жарқын болашақтың кепілі екеніне тоқталды. Атыраулық жастарға конституциялық реформалар мен референдум жөнінде түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Кездесу барысында өңір студенттері ақпараттандырылып, ашық алаңда өз пікірлерін ортаға салды. Жердің үстінде де және астындағы нәрсе ол халықтық деген. Вот осы нәрсе жаңағы арабтарда бар еді, енді оларда мысалы мұнайдың бірдеңе процентін әрбір жаңа туылған нәресте немесе жас отбасы алатын болды. Алдағы уақытта бұл менше бұл жай ғана тек алғы шарты. Егер бұл тек қана пафостық тұрғыда қалып қоймаса, алдағы уақытта шынымен де осындай өзгерістерге алып келетін болса, мен шынымен де осы тармақтардың өзгеруіне дауысымды беремін. Өзімнің таңдауым жаңа қызығушылық білдірген бағыттарыма байланысты, мен алдағы 5-ші маусым күні өтетін референдумға өзімнің ұсынысымды білдіруге сайлауға қатысамын. Жастарға түсінік жұмыстарын қоғамдық штаб өкілдері мен Атырау қалалық жастар ресурстық орталығының қызметкерлері жүргізді. Көбіне осы кездесулерге барып жүр, бұған дейін бірнеше кездесу өтті. Сонда халық тарапынан көп қойылып жатқан сұрақ, ол мына жаңа айтып өткен жер қойнауына қатысты, одан кейін қала берді. Мына мәжіліс депутаттары, жергілікті мәслихат депутаттарын сайлау барысындағы халықтың өкілеттігі. Яғни ол мандатты дауыс беру арқылы мандат беріп, уәдесін орындамаған жерде оны кері тартып алатындай халықта қазіргі мына жаңа конституцияда мүмкіндіктер бар. Міне осы мүмкіндіктер халықтың болашаққа деген, билікке деген бір сенімін арттырып, өзінің құқықтарын жүзеге асыруға көп мүмкіндік береді. Айта кетейік, республикалық референдум 5-ші маусымда өтеді. Яғни Қазақстан Республикасы конституциясында 98 бап болса, оның 33-іне өзгерістер енеді. Равиль Ашығали, жаңалық қызметі.